Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Болжамдар расталды. Коронавирус Қазақстанға да жетті. Қауіпті инфекция таяуда өзге елдерден ұшып келген бірнеше азамат ағзасынан анықталыпты. Біздің алгоритм бойынша бүкіл сол ұшақпен келген азаматтар қазір анықталып карантинға жатқызылатын болады. Жасанда жатажға жол жоқ. Азық-түлікке қатысты дүрбелең негізсіз. Үкіметтегілер халық тоқтығын толық қамтамасыз етерлік қауқары барын мәлімдеді. Бүгінгі ішкі нарықта ешқандай дефицит жоқ деп айтуға болады. Еңбектері бағаланды. Аудан қала әкімдерінің баспасөз хатшылары арасынан үздіктері марапатталды. Үлкен құрмет, жалғыз менің емес, бүкіл ауданның жұмысын бағалап отыр. Коронавирус Қазақстанға да жетті. Лабораториялық бірнеше тексеріс елдің екі азамат ағзасынан тәж вирусын анықтаған. Қауіпті дертті жұқтырғандар таяуда Германиядан ұшып келген. Олар дереу Алматы қаласындағы карантиндік орталыққа жатқызылды. Сондай-ақ олармен қарым-қатынаста болған азаматтарда тізімделіп, тиісті шаралар қабылдануда. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлімдеді. Екеуі де Қазақстанның азаматы. Екеуі де ұшақпен келген. Біздің алгоритм бойынша бүкіл сол ұшақпен келген азаматтар қазір анықталып карантинға жатқызылатын болады. Бұл азаматтардың тізімдері бізде бар. Олар келгенден кейін бері біздің бақылауда алған болатын. Біздің алгоритм бойынша 24 сағатта бүкіл осы азаматтар анықталып карантиндық стационарға жеткізілу қажет. Бір ұшақтың 12 азаматтар қазір карантинде. Елжан Біртановтың дәл осы мәлімдемесінен соң араға 3 сағат салып, тағы да бір Қазақстан азаматының тәж вирусын жұқтырған анықталыпты. Ресми ақпарға сәйкес, ол 12 наурызда Милан қаласынан ұшып келіпті. Ол әуежайдан шұғыл карантинге жатқызылғандар санатынан. Бұған қоса Семейге Африкадан келген бір азамат карантинге жатқызылды. Осы жағдайларға қарай бүгін ел президенті ақордада жедел әрекет ету штабының отырысын өткізді. Лауазымды тұлғалар мен мемлекеттік қызметшілерге шетелге қызметтік іссапарға шығуға тыйым салды. Сондай-ақ баласымен үйде отыруға мәжбүр ата-аналарды ақы төленетін еңбекақы демалысына жіберуді тапсырды. Сақтанған сақтайды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жамағаттың мешітке бетперде киіп келуін сұрады. Арнайы мәлімдеме де жамағатқа намазынан кейін қол беріп амандасып, бір жерде дұға жасау міндеттемес екенін хабарлады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мұндай ұйғарымына коронавирустың әлем бойынша тез өршуі себеп. Мәлімдемеде сақтық мақсатында жұма намаз алдында міндетті түрде айтылатын 30 минуттық уағыз уақытша тоқтатылатынында жарияланды. Жамағат қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әзірге мешіттерде балиғат жасына толмаған балаларды ертіп әкелуге тыйым салынды. Әрі егде адамдар мен денсаулығы нашар және әйел адамдардың құлшылықтарын үйлерінде жасағаны жөн екенін ескертеді. Келесі аптадан бастап жұма намаздары ашық аспан астында мешіт аулаларында оқылмақ. Парыз намаз оқыла салысымен қалған 4 рәкағат сүннет намаздары үйінде оқылуға кеңес берілді. Өйткені мына шариғатымызда міндет деген бар, сүннет деген бар, әдет деген нәрселер бар. Қашан міндет келген кезде сүннет күте тұрады. Неге? Өйткені сүннет намаздар бұл үйде оқыса да адам баласының мойнынан түсетін нәрселер, түсетін амалдар. Тіпті біздің намаздан кейін тартатын тәсбихамыз, бір-бірімізбен қауышып, сәлемдесіп, жұмаңыз қабыл болсын деген сөздеріміздің барлығы осы біздің алдын алу шараларының барысында тоқталатындығын біз бүгін мәлімдедік, халыққа сол нәрсені жеткіздік. Азық-түлікке қатысты дүрбелеңге ешқандай себеп жоқ. Ішкі нарықта ешқандай дефицит байқалмайды. Сондықтан әлеуметтік желілерде таралып жатқан суреттер бойынша ажиотажға сенбеңіздер, дейді сауда және интеграция министрі. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуге толық дайын екендіктерін мәлімдеп отыр. Бүгінгі ішкі нарықта ешқандай дефицит жоқ деп айтуға болады. Сондықтан жаңағы шығып отырған
WhatsApp-та, басқа да әлеуметтік желілерде таратылып жатқан суреттер бойынша бүгінгі ажиотажға ешқандай себептер жоқ. Министр осылай десе де, халық қап-қап көкөніспен дұрбалап азық алып коронавирустан карантинге дайындалып жатыр. Қаладағылар супермаркеттердің сөрелерін босатып үлгерді. Күріштің арқасында күрмек су ішеді дегендей кәсіпкерлердің де қалталарын томпайтып жатқаны жасырын емес. Десе де баға тұрақты, дейді Султанов Мырза. 25 ақпаннан 3 наурызға дейін біз мына барлық әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын 0,1%-ке төмендеуінде де байқадық. Қазір аймақтардағы тұрақтандыру қорларында және өндірушілердің қоймаларында 1,200,000 тонна мөлшерінде әлеуметтік маңызы бар тауарлар сақтаулы тұр. Бұл азық-түлік 6 айға жетеді, деп сендірді ауыл шаруашылық министрі. Қант сияқты өнімдер, ет, сүт өнімдері бүгінгі күні ол өндіріс тоқтап жатқан жоқ, оның үстіне өндіріс жоғарылап жатыр. Сондықтан жаңа менің әріптесім айтып кеткендей, былай шу көтеретіндей бізде негіз жоқ. Ауыл шаруашылығы министрінің айтуына қарағанда, қазіргі таңда азық-түліктің кейбір түрі 100%-ға жеткілікті. Сондықтан жауапты ведомство тұрғындарды үрейге бой алдырмай, тек ресми мәліметке жүгінуге шақырады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Елімізде азаматтары 1 сәуірге дейін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға тіркелу қажет. Бүгінге дейін қазақстандықтардың 90-нан астам пайызы, яғни 17 миллион адам сақтандырылған. Оның 11 миллионға жуығы жеңілдігі бар 15 санатқа жатады. Олардың жарнасын мемлекет өзі төлей. Денсаулық сақтау саласындағы жаңашылдық Нұр Отан партиясы филиалындағы жиында таныстырылды. Өңірдегі сақтандыру қоры филиалының өкілдері қаладағы жеке меншік медициналық ұйымдармен кездесті. Оларға жүйенің тиімділігін, тәртібін айтып берді. Қазіргі таңда қала бойынша 72 емхана болса, оның 28-і жеке меншік. Бұл мекемелердің бүгінге дейін 48-і тіркеліп сақтандырылған. 1 апрельден бастап банаға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың бана пакеті, ол пакет осы мәселе обязательное социальное страхование. Сол 1 апрельден бастап сол пакетке қол жетімді тек қана банаға кімнің кто застрахован, статус бана сақтандырылған азаматтарымыз қол жеткізе алады. Зақымданған буындарды ауыстыруға болады, тіпті тегін, отағым бат. Дегенмен еліміз оған жыл сайын қажетті қаржыны бөліп келеді. Мемлекеттік тапсырысты жеке емханаларда орындайды. Бірі Сұңқар орталығы. Медициналық мекеме жыл сайын эндопротездеу бойынша 200-ден астам ауыр ота жасайды. Медициналық орталыққа тұрғындар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп ем алады. Қызметіне жүгінгеннің ішінде Толик Құрбанов та бар. Алматы облысының тұрғыны созылмалы буын ауруына шалдыққан. Білікті дәрігерлер мен заманауи құрылғылардың нәтижесінде дертіне дауа тапқанын айтады. Много лет болел этим артрозом. Көп жылдардан бері артрозбен ауырып жүрдім. Ине егумен дәрі-дәрмектердің көмегі болмады. Мемлекеттің төлеуімен квота бойынша Сұңқар медициналық орталығына келіп түстім. Жақсы емхана, жағдай да жасалған, күтімі де ерекше. Сұңқар медициналық орталығының травматология және ортопедия бөлімін медицина ғылымдарының кандидаты жоғары санаттағы дәрігер Шалқар Әмірғалиев басқарады. Қырғызстан медициналық академиясының түлегі. Бұл ауруханаға 10 жыл бұрын келген. Осы уақыт аралығында білікті маман 1,5-ға тарта аяқ сүйектерінің ауруы бар науқасты емдеп жазған. Қымбат ота мемлекеттен бөлінген квотаның нәтижесінде халыққа қол жетімді. Қоспалдақпен келіп тік тұрып кетіп жатады. Науқасының сауыққанынан артық бақыт жоқ, дейді ол. 2008-ден бері талай операциялар жасадық. 2013 жылдан бері осы негізгі бағытым осы тіземен жамбас буынын ауыстыру операциялары. Жылда 200-ден астам операциялар жасаймыз. Мүгедектікке қарсы жасалатын операция мүгедектікті азайту үшін өзіміздің білімімізді толықтырып өсіріп отырамыз. Ол үшін Еуропаға, Германия, Австрия мемлекеттеріне жыл сайын барамыз. Өйткені мына жамбас пен тізе буынының протездерде жыл сайын өзгеріп отырады. Биылғы жылдан бастап медициналық орталық назологияның тізімін кеңейтті. Бұл хирургиялық және консервативті емнің барлық түрлері медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінде ұсынылатындығын білдіреді. Қоғамда өзекті мәселелердің бірі ісік аурулары, қатерлі ісік аурулары. Сол қазір Сұңқар клиникасының алғы мақсаты осы
бағытта терең жұмыс істеп, дәрігерлерін шетелдерде жүруге дайындап отырмыз. Соң ол жерде біліктерін артып кегесін, осында жаңа әдіс бойынша, жаңа технология бойынша жұмыс істеп, халыққа осы сапалы қызмет көрсетеді деген ойдамыз. Амина Құдайберген, Гүлназ Мұстафа, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Алматы облысындағы аудан қала әкімдерінің баспасөз хатшылары үшін бүгін нағыз мереке болды. Талдықорғанда үздік баспасөз хатшылары анықталып, арнайы сыйлықтар табысталды. Сонымен бірге басқосуда қоғамдық тұрақтылық пен келісімді сақтауда ерекше үлес қосқан әкімдер мен ішкі саясат бөлімдерінің басшылары да марапатталды. Бақпен жұмыс істеуде ынта ықыласы зор, ақпарат таратуда жылдам, әлеуметтік желілерде белсенді жандардың тізімінде кімдер бар? Кәмшат Мұхамеджан айтып берсін. Жетісу медиа алаңы өңірдің басты ақпарат кеңістігіне айналды. Құрылған 4 жылында республикада көшбасшы бола білді. Жедел ақпарат тарату, талдау, талқылау ісі іркіліксіз келеді. Бір ғана өткен жылы өңірлік коммуникациялар қызметі ұйытқы болуымен 215 баспасөз мәслихаты ұйымдастырылыпты. 407 арнайы спикер келіп, өз пікір ой толғамдарын ортаға салған. Аудан, қала, елді мекендеріндегі жаңалықты оқырманға жедел жеткізіп, басылымдарға 17834 мақала жарияланған. Соңғы 4 жылда облыс әкімінің қолдауымен құрылған Жетісу медиа, рухани жаңғыру орталығы бар, облыстық талдау және болжау орталығы, ішкі саясат құрамындағы мекемелердің барлығы бірлесіп, барлық жаңағы рейтингтердің көрсеткіштері бойынша сандық және сапалық мағынасы жағынан үздіктердің қатарындамыз. Рухани жаңғыру мақаласын насихаттауда да жетісулықтардың көш ілгері. Соңғы бір жылда елбасы бастамасы аясында облыста 585 жоба жүзеге асырылыпты. 10 миллиард теңге жұмсалған. Бұл үлкен істі ұйымдастырып, халыққа жеткізу, дәріптеуде ішкі саясат бөлімдерінің еңбектері ерен. Күн түн демей халықсыз қызмет етіп, жұмысты жүйелеп жүрген үздіктері бүгін марапат төрінен көрінді. Ішкі саясаттың үздік басшысы аталымында Текелі Қарасай 2-3 орынды иеленсе, Жамбыл ауданының жетекшісі топ жарды. Әрине, бұл мен үшін үлкен құрмет. Менің емес бүкіл ауданның жұмысын бағалап отыр. Енді ең басты біздің міндетіміз ауданымыздағы қоғамдық саяси ахуалды бақылау, тұрақты сақтау, өзіміздің ауданымыздың дамуына үлес қосу деп ойлаймын. Бұл күні баспасөз хатшыларының да еңбегі еленді. Халықтың көзі, құлағы, хәм тілі саналып, билікпен бұқараны байланыстырып жүрген осы кісілер. Қазір өңірде олардың саны 20-ға жуықтайды. Бір тобына бүгін облыс әкімі орынбасарының алғыс хаты мен арнайы марапат ұсынылды. Төлемісова Динара, Нұрбол, Қанағат, Тынысбекова Айданалар жылы озықтары қатарынан көрінді. Ал үздік ақпараттық баспасөз номинациясына Айгүл Айманбекова лайық деп танылды. Жас болса да бас болып, қалтқысыз қызмет етіп жатқанына 4 жылдан асқан. Мен еңбегімді ескеріп, елеп, марапат беріп жатыр. Өте қуаныштымын мереке қарсаңда беріп жатқанына. Жалпы біздің жұмысымыз халықпен жұмыс жасау, халықты ақпараттандыру. 24 сағат жауап береміз тұрғындардың өтініш тілектеріне. Талынбай. Жыл серпіні ең оперативті баспасөз хатшысы аталымдары да өз иесін тапты. Алғашқысын Алима Мұратқызы еншілесе, ең жылдам әрі сапалы ақпарат таратуда Олжас Құрмашев өзге әріптестерінен оза шықты. Халық үніне құлақ асатын әлеуметтік желідегі белсенді әкім деп Текелі қаласының әкімі Бақтияр Өнербаев танылды. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ардагерге құрмет. Талдықорғанда Наурыз мейрамы мен жеңістің 75 жылдығы қарсаңында ардагерлерді құттықтау үрдістері басталды. Қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармасы мен жас сарбаздар, Жетісу тарландары әскери патриоттық клубының мүшелері Ұлы Отан соғысының ардагері Ғайыс Егенбердиевтің үйіне барды. Сый сияпаттарын табыстады. Сұрапыл соғыста шайқасып, бүгінде бейбіт елдің қазыналы қариясына айналған Ғайыс ақсақал қазіргі күні 96 жаста. Соғысқа 1941 жылы 18 жасында аттанып, 1947-де елге қайтқан. Осы аралықта Латвия астанасы Рига қаласын жау қолынан босатысқан. 2-3 Прибалтика майдандарына қатысқан. Шайқас кезінде 3 рет жарақат алып, аман қалған. Шаңырағына келген жастармен емен жарқын әңгімелесіп, сұрақтарына жауап беріп, батасын берді.
ардагерлерді ардақтайық, қастерлей, құрметтейік деген акцияның аясында Талдықорған қаласы қорғаныс істер жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен арнайы ардагерлерді құрметтеуге, оқсылердің қал жағдайын білуге келдік. Қорғаныс істер жөніндегі басқарма бастығы полковник Ерен Оқасұлы Меренбековтің ыстық лебізін, ыстық алғысын батыр атамызға бідірге арнайы келдік. Әй жастар, сендер ең адамның адам болуы, адамның жақсы өмір сүруі ол адалдықта, тазалықта, мұсылмандықта. Мысалы, сендер таза болып жүріңдер, ешкімге арамдың ойламауларын керек. Айналайын келгендеріңе рахмет, бәріңде солдат боласыңдар, солдаты адалдықпен атқару керек. Неғұрым адал болсаң, соғызам өзіңде бақытты боласыңдар. Тәж вирусы адамзатқа ғана емес, қоршаған ортаға да өз кесірін тигізіп жатыр. Қытайлық экологтар елде теңіз жағалауларында медициналық бетперделер шашылып, табиғатқа зияны тиіп жатқанын айтады. Ал Мексикада екі пойыз соқтығысып, 40-тан астам адам зардап шекті. Осы және өзгеде әлем жаңалықтары келесі топтамада. Аргентина астанасында 5000 литр сиыр ғаны көшеге ағып кетті. Салдарынан 200 метр көше жолы қызыл түске боялып, жолдар бөгілген. Алдын ала мәлімет бойынша жайсыз жағдай жергілікті мал сою пунктіндегі резервуардың жарылуынан болған. Көп замай төтенше жағдайлар қызметкерлері апаттың салдарын жоюға тырысып, тиісті шараларды атқарды. Мексика астанасы Мехикода екі пойыз соқтығысты. Қайғылы жағдайдан бір адам көз жұмып, 41 жолаушы зардап шеккен. Ал көлікті жүргізген мамандар жеңіл және орташа деңгейдегі жарақат алған. Әзірге апаттың себебі анықталмады. Тергеу амалдары басталды. Куәгерлердің айтуынша соқтығыстан бұрын вагондардың бірінде жарық өшіп, қозғалтқыш істен шыққан, артынша тежегіш істемей қалған. Сондықтан транспорт рельс бойынша жүруін тоқтата алмай, қатты жылдамдықпен бекетте тұрған пойызге соғылған. Тәж вирусы қоршаған ортаға зиянын тигізіп жатыр. Қытай экологтары осылай деп дабыл қағуда. Себебі соңғы кезде Гонконгтың жағалаулары қоқысқа толған. Қалдықтардың көбісі медициналық бетперделер. Елде қазіргі таңда қауіптің күшеюіне байланысты тұрғындар маскасыз көшеге шықпайды. Экологтар алда бетперделерді кәдеге жаратуды ойластырса дейді. Айта кетейік, қазіргі таңда Гонконгта 130-ға тарта адам коронавирусты жұқтырған, олардың үшеуі көз жұмған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Аймина Құдайберген, Жетісу арнасы. Текелі алдағы 5 жылда толығымен туризм аймағына айналу керек. Осылай деген қала әкімі Бақтияр Өнербаев өңірдегі кәсіпкерлермен туризмді дамыту жайлы жиын өткізді. Жақын арада облыстық туризм басқармасы, қалалық кәсіпкерлер палатасы өкілдерімен арнайы жұмыс тобы құрылмақ. Осылайша келешекте атқарылар жұмыстардың жоспары жасалады. Жалпы Кеншілер қаласында қазір 9 қонақ үй, Текелі шипажайы, Бастау демалыс орталығы, балалар мен жасөспірімдер туризмі және өлкетану орталығы бар. Барлығына шетелден келетін қонақтар қызығушылық танытып отыр. Келешекте моноқалаға келушілер саны артады деп күтілуде. Сондай-ақ аймақта экотуризмді дамыту үшін түрлі шаралар атқарылмақ. Славянский двор деген бар, соның басшысы Мартыненко деген азамат. Бізде солдат сай деген бар, аржағында военный склад деген бұрын болған. Со жерде үлке тау шатқалында өте әдемі жер, со жерде экотуризмді, экодеревне салайын деп жатыр. Экологиялы этноауыл барады, экоауылдар болады, сондай ауылдарды салайын деп жоспар бар. Оған да қазір біз сұраныс жасап отырмыз бюджеттен, инфраструктурасын жол тартып беруге. Сарқан ауданында әлеуметтік тұрмысы төмен, көпбалалы отбасыларға иісті газды анықтайтын 373 қондырғы орнатылған. Сонымен қатары төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері осал топтарына жататын 631 үйді аралап, 1007 азаматқа нұсқау берген. Профилактикалық шаралармен барлық әлеуметтік нысандармен қоғамдық орындарда қамтылды. Сарқан қаласындағы зерде бұзылыстары бар балаларға арналған облыстық мектеп-интернатында 77 бала бар. Оның 58-і интернатта тұрып оқиды. Сол себепті де өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауға ерекше мән беріледі. Бөлім қызметкерлері ай сайын тәрбиеленушілерге ашық сабақ өткізіп тұрады. Мақсат айтпаса да түсінікті. Сарқан қаласының мектеп-интернатында
мектеп-интернат оқушыларымен өрт қауіпсіздігі алдын алу бойынша нұсқаулықтар, дәрістері өткізілді бүгінгі таңда. Кісі балаларға өрт қауіпсіздігі алдын алу бойынша осында тұрып жатқандықтан сіріңкемен ойнамауын, сіріңке өрттің тілсіз жауға келіп соғатындығын барлық түсіндірме жұмыстары жүргізіп тұрады. Және де осы мектеп-интернатының ұстаздарына қосымша түсіндіру жұмыстары жүргізіліп тұрады. Саладағылар сонымен қатар азаматтық қорғаныс, табиғи және техногенді апаттар бойынша да нұсқаулықтар өткізіп тұрады. Тосын апаттар бола қалған жағдайда алғашқы өрт сөндіру құралдарын пайдалану ережелерін көрсетіп, қауіпсіздік талаптарының орындалысын бақылауда ұстайды. Себебі жыл басынан облыста балалардың шалағайлығынан 4 өрт фактісі тіркеліпті. Өрт сөндіру бөлімінің және қызметкерлері мен әрдайым тығыз жұмыс істейміз. Ол кісілер келіп лекция және дәрістер өткізіп біздің балалармен және жұмысшылармен жұмыс істеп отырады. Біздің мекемеде жыл сайын өрт сөндіру құралдары және де сигнализация, өрт сөндіру сигнализациясы жыл сайын немен тексерілгенде тексеріледі және де обслуживание жасалынады. Профилактикалық шаралар барысында аудандық төтенше жағдайлар қызметкерлері орталық автобекетте де болды. Ондағы қоғамдық көлік жүргізушілер мен жолаушыларға қарапайым сақтық ережелері жазылған ақпараттық парақтары мен жадынамаларын таратты. Тұрғындарға қоғамдық орындар мен үй-жайларында тілсіз жаудан сақтанудың нұсқаулығын өткізді. Жалпы мұндай шаралар құтқарушылармен апта сайын өтеді. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Алматы облысында үлкен теннис жақсы дамып келеді. Қазіргі күні өңірде бұл спорт түрімен 900-ден аса адам тұрақты айналысады. Оның 100-ге жуығы Талдықорған қаласының тұрғындары. Дайындық өткізетін алаңдары стандартқа сай, жаттығуда тегін. Осыған орай теннисшілердің нәтижелері де көз қуантады. Республикалық жарыстарда жүлдесіз қалып көрмепті. Жетісу теннис орталығы 2011 жылы пайдалануға берілген. Жабық кешенде 2 корт, ашық аспан астында 4 корт бар. Бұл жерден мыңға жуық адам осы уақыт ішінде тенниспен айналысып, оның бір қатары спорт шебері атанды. Жетісу теннис орталығында қысы жазы үлкен тенниспен айналысуға болады. Бұл кешен халықаралық талаптарға жауап береді. Қажетті жабдықтардың барлығы бар. Ойын алаңында әлемде кең тараған хард төсеніші төселген. Жасөспірімдердің уайымсыз дайындалуына барлық жағдай жасалған. Балаларымыз, қыздарымыздың бәрі тегін айналысады. Оны жаттықтырған тренерлерге бізге үкімет тарапынан қолдаулар көрсетіліп, жарыстарға арнайы және айлық ақысымен қолдаулар көрсетіліп тұрады. 10-ға жуық деп айтуға болады. Облыс бойынша тренерлер жұмыс жасайды, спорт мектептерде тіркеліп тұрған. Назарбаев мектебінің оқушы жаңағы мұғалімдері сол теннистен сабақ береді. Жаттығу арнайы жаттығуларын біздің жас өспірім балалар мен қыздарға үйретеді. Евгений Аршуков биыл 13 жаста. Осы спорт кешенінде тенниспен айналысқанына 7 жыл болды. Түрлі деңгейде өткен жарыстардан 15 медаль жеңіп алған. Оның жартысынан көбі алтын. Жуырда Өскемен қаласында ұйымдастырылған республикалық турнирде жеңімпаз атанды. Талдықорған қаласының тумасы болашақта әлем чемпионы болғысы келеді. Теннис маған өте ұнайды. Бұл спорт түрінде жеңіске жету үшін ерінбей көп дайындалу керек. Сонда ғана жетістікке жету үшін мүмкіндік туады. Қазір жылдамдығымды арттырып, техникалық шеберлігімді шыңдаудамын. Әйгерім Олдыбаева Жетісу теннис орталығының алғашқы түлектерінің бірі. Қазір жаттықтырушы болып, шәкірт тәрбиелейді. Оқушылардың арасынан болашақта халықаралық тәжірибедегі спорт шебері шығарына кәміл сенеді. Өйткені бұл кешеннен әлемдік аренада өнер көрсетіп, ел намысын лайықты қорғаған саңлақтар дайындалып шықты. Әйгерімнің айтуынша, өңірде талантты балалар жетерлік, тек оларға дұрыс бағыт бағдар беріп, тиімді бағдарлама бойынша баптаса болғаны дейді. Гүлназ Дөке есімді қызымыз 2012 жылы спорт шебері атағын иеленген болатын. Исабаева Дана деген қызымыз бар. Бұл қыз халықаралық жарыстарда ойынын көрсетіп, жүлделі орын жеңімпаз атанып жүрген өзіміздің осы Талдықорған қаламыздың түлегі десек те болады. Айта кететін жайт Каукеева Меруерт деген, ол қазір халықаралық турнирларда төрешілік етеді. Оқушылардың жаттығуына 4 түрлі доп пайдаланылады. Олар пішіні, түсі, қысымы жағынан ерекшеленеді. Мәселен, мына қызыл доппен 5-6 жастағы балалар айналысады, ал қызғылт сары доп 7-8 жастағы теннисшілердің дайындығына бекітілген.
Мына жасыл доп пен 10 жасқа дейінгілер, ал сары доп 10 жастан жоғары оқушыларға арналған. Теннис бөліміне арнайы іріктеуден өткен балалар қабылданады. Жаттығуы тегін, нәтижелері де жаман емес. Дегенмен бапкерлердің айтуынша, үздік өнермен көзге түскен өрендердің басым бөлігі 14-15 жасқа толысымен бәсекелестігі көп ірі қалаларға қоныс аударады. Басты себеп шеберлігін арттырып тәжірибе жинау. Қазақстан Республикасының чемпионатының чемпионы Атырау қаласында Маманфина Аделина қызымыз қазіргі таңда оқу жаттығуын Астана Нұрсұлтан қаласында жалғастырып жатыр. Исабаева Дана қызымызда қазір шетелдік мамандармен бірігіп, ол кісі мысалы Чехиядан келген, Өзбекстаннан келген мамандармен жұмыс атқарып жатыр. Алматы қаласында, Нұрсұлтан қаласында ол жақта дегенмен де бәсекелестік өте жоғары. Өңірлік спорт басшылығы тәжірибелі мамандарды тартып, жергілікті теннисшілермен шеберлік сабағын өткізуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар жас спортшылардың ойын деңгейін өсіру мақсатында еліміздің ірі қалаларында оқу-жаттығу жиындарына қатыстыру қарастырылған. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз.